Бәріне сәлем достар, бүгін мен балаларымның жақсы көретін жұлдыз макаронын қуырып көрсететін боламын. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басып кетіңіз. Құрғақ ыдысқа макаронды осылай алдын ала қызартып қуырып алдым. Одан кейін пиязды ұзынша етіп турадым. Сәбізді кубик етіп майдалап турадым, өйткені сәбізді көп жей бермейді. Тамақтың арасынан онша біліне бермейтін болады. Негізінен Қазақстанның оңтүстік бөлігінде көбінде осылай қуырып дайындап алады. Ал солтүстік бөлігінде бірден макаронды алып, қуырғанның үстіне салып дайындай береді. Кім қалай дайындайды, комментарийға өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Міндетті түрде мен сіздермен кері байланыс жасаймын. Картошканы екіге бөліп, одан осылай ұзын-ұзын етіп турадым. Қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып, үстінен пияз бен сәбізді салып, жақсылап қуырып аламыз. Макарон қуырғанда бізге еттен көрі фарш тиімді, өйткені балаларым етті теріп алып тастайды. Оларға майдалап турау керек, сол үшін одан да маған фарш ыңғайлы деп фаршты қосып, жақсылап қуырып алдым. Тұзды салдым. Одан үстіне картошканы салып, жақсылап қуырып алдым қызарғанша. Одан кейін үстіне жаңағы қуырған макарондарымды, жұлдыз макарондарын салып, жақсылап араластырып, үстіне қайнаған ыстық судан құйып, бетін жауып, қалаған дәмдеуіштеріңізді салып, 20 минут жарты сағатқа бұқтырып қоясыз. Міндетті түрде астын баяу отқа қойыңыз. Осымен біздің жұлдыз макарондарымыз дайын. Балаларыңызға салып бере берсеңіздер болады. Теріп алып тастайтын ештеңесі жоқ. Балаларыңыз қызығушылықпен тамақты қалай жеп қойғанын білмей қалады. Оларға міндетті түрде ұнайды деген сенімдемін. Видео сіздерге ұнады деген сенімдемін. Каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басып кетіңіз, және де өз достарыңызбен бөлісіңіздер. Ал менің балаларым жеп жатыр, ас болсын дейміз. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.